Құрметті ата аналар, дене дайындығы кафедрасының жалпы материалдық базасы, оқу базасы жақсы қамтылған. Соның бір дәлелі, міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар, қыс мезгілінде біздің курсанттар шаңғыда тебеді. Бұл Қорғаныс министрлігі тарапынан бөлінетін жалпы оқу құралдары. Бұл бөлме жаңағы 109 бөлме. Ал Арша Денис мырза, бұл бөлме не үшін арналған, қандай Бұл, қажеттілік үшін? Ритмикалық гимнастика залы деп есептеледі. Бұл әсіресе әскери қызметшілер, әйелдерге Әйел арналған. қызметшілер, иә? Иә. Содан басқа бізде бірінші, екінші, үшінші курста медицина ротасында қыздар қыздар оқиды. Білім алады, иә? Иә, білім алады. Соған дене дайындығы бойынша Арнайы- арнайы қыздарға арналған. Ұлдардан бөлек. Ұлдардан бөлек арнайы жаттығу Араласпайды залы. олармен. Все, жақсы. Бұл енді қыздарымыздың келгенде отыратын орны, қажетті заттары, оқу бағдарламасына керек қосымша. Ну, бұл жерде телевизор де қарастырылған, гимнастикалық жаттығуларды көру үшін. Музыка бар. Жағдайды жақсы жасапсыздар. Қажет болған жағдайда бұл кілемді де төсейсіздер, иә? Иә. Жақсы, қыздарымызға сәттілік.